Хей, бәріне сәлем, достар! Қалайсыңдар? Сендермен бірге Тити. Иә, достар, короче, біз бүгін Майнкрафттағы «Один блок» деген ойынымызды әрі қарай жалғастыратын боламыз. Және де мен қасымда Сезім. Бәріне сәлем, достар. Иә, короче, біз өткен бөлімде не істеген болатынбыз? А, өткен бөлімде біз крепость тапқан болатынбыз. Сендер арна тіркеліп, лайктарын басып кетіңдер, ал біз кеттік. Короче, Сезім, бізде ағаштар, көріп тұрғандарындай, ағаш толып өсіп кетіпті, иә. Мынау ара соған кіре алмай жүр, иә. Қараңдар, ара. Короче, мен ағаштар сындырып келемін, сен грядкаларды жинап келе ма. И бізде, достар, короче, өткен бөлімде житель шыққан болатын, иә. Так, житель жүр ма? Так, житель, житель, житель жоқ. Қайда, Сезім, житель жүр ма? Житель жүрген еді ғой. Жаңа ғана жүрген, достар, негізі. Мына жер тесік екен ғой. Или порталға кіріп кетті ма? Бар, көріп келші, Сезім, порталдан. Топорым соңғы ағашта сынды. Қой жүр, бір қой жүр и бір мысық жүр. Ана жолы мысықтар шығып жатқан, иә. Мына жақта тағы қой жүр. Қазір анандай жасау керек, иә, Сезім. Онда мыналардың орындарын обратно егіп тастадым. Онда мен жасап қоямын. Короче, достар, анандай не бар емес па, грядка жинайтын адам істеймін. Ол үшін не керек, білесің ба? Қазір, достар, қараңдар, біз анандай қойып бердік та анаған, бірақ мынау ол тірлікті үйренгісі келмейді. Так, бізде мына жақта не болып жатыр? Все нормально да? Өзі үйренетін шығар, бірақ шеттерден құлап кеттің ба? Сезім, сенде қолыңда топор бар ма? Топор бар, бар, бар. Ананы сындыршы. Мен қолымда топор жоқ. Или сындыра беремін былай, былай. Бұлт керек емес еді, бірақ топор берші. Нормальный топорың бар ма? Бар. Сынбаған, нормально? Иә, бар. Железный? Иә. Қаш, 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 қаш! Ну, нормальный, иә. Ол жерде бізде көп нәрсе жоқ еді, прям бүйтіп. О, нормально сыныпты ғой топор, уровень кетпепті ғой, иә. Иә, бағана ғана жасадым. Ой, ё, құлап қалдым. Сен мына жителіміз кәні жаңағы? Ей. Опять құлап кетті. Анау құлап кеткен шығар, достар, бағана порталға кіріп кетпеген шығар енді. Ой, ара шықты, ара шығып жатыр. А, кстати, друзья, бізде, короче, ана жерлерден не түскен, короче, не дейтін еді, бір біздің сундуктар уже бүткіл араласып кетті, бізге жинауға болмайды екен. Қараңдар, дикий улей түсіп жатыр бізге. И мына жерден мынандай алып алайық та. Короче, бізде Не, ана мынаны полный қазып тастау керек қой. Нені? Мынаны. Түсінбедім. Мынаны барлығын қазып тастау керек қой тез тез деймін. А, анау не шыққанша ма? Мгм. Иә. Әйтпесе күтіп жүреміз. Иә, достар, короче, бүгін аяқтай аламыз ба, білмейміз, но уровенін көп алу керекпіз. 3200-деміз. Мына үйдің шетіне қойсам бола бере ма, Сезім, или арғы шетке қой? О, кішкентай аралар шығып жатыр мынадан, қара. Ара шыға ма, не? Енді білдім. Мынау нелерін алайын, мына ішінде дым жоқ Көп. шығар. Ой, ара бар екен ішінде. Ой, барлығы құлап жүр. Блин, қара, ебать! Ей, болды, қойыңдар. Ананы да Барлығын алайын. шағу керек қой. Иә, білем, білем оны. Так, біз мына астындағысын алайын. Все, типа балдарын ұрлатқысы келмейді ау, иә. Қарның аш емес па сенің? Жоқ. Е, болды, қойыңдаршы. А, балдарын ұстамай, мынау өліп жатыр ғой. Қайсысы? Ара, бір ара өліп қалды жаңа көз алдымда. Бір Ана шағып алғанда. өліп жатыр тағы. Ана Екеуі неше? өліп қалды по идее. Ана шын өмірде де солай емес, ара адам шақса, өледі деп. Өліп жатыр. Өледі бәрі, потому что ара адам шаққан соң өледі екен. Негізі шын өмірдегі де факт ол. Қашшы, сәл ары тұрсай. О, алмаз, қаш, қаш, Сезім, қаш. Қаштым. Қашсай. А, газ кете тұршы. Мақұл, онда сен сындыра бер мыналарды, мен мыналарды. Мынау да өліп қалды, бүткіл ара өлді по идее. Басынан шыға ма? Шығатын шығар, иә. Мына медтарды, бутылкасын тазалап алайын. Все. Так, бізде сен қаза бересің ба? Қаза бер. Онда мен барып не істеймін? А, короче, онда біз мына бәрін, көбісін сындырып тастайық, иә. Бір, по идее, 500-ге дейін ба, иә. Достар, біз жаңа ғана анау нені өлтіріп тастадық. Так, бізде 3358 болды. И мыналардың духтары жүр бар ғой. Ойбай, житель шықты. О, житель. Ананы үйренбей ма анау житель? Қаш, Сезім. Так, мынау үйренгісі келмей. Ей, Мені бірдеңе не ұрып жатыр? Мынау ұрып жатыр. Сені де ұрып жатыр ма? Иә, соларды ұрып, ұрып тасташы. Короче, Ұра бізде беретін бәле болды ғой мыналар. Аха, житель ана жаққа баратыр. Өзі бару керек қой негізі, иә. Бағана біз сияқты сүйремей бара ма? Кәні, кәні. Ой, жоқ, болмай жатыр. Ана жительді ұрып жатыр. Сезім, құтқар! Өлді ма анау? Өлді. Житель, қаш! Жительді қорғау біздің міндетіміз. Құра, құра! Жетпей жатыр қолым. Кет, бар. Житель қане? Мына жақта жүрген. Сумен ағып кетпеді ма? Ей. Бар ма? Мен шыға алмай Әлі қалдым. жүр. А, жүр ма? Жоқ, житель. А, міне жүр, міне. А, жүр ма? Все, мен құлап кеттім. Сезім, ана жақты көп қазып тастайық, иә. Короче, достар, қараңдар, бізге мынандай житель шыққан. И торговать етуге болады екен, изумрудқа стрела алуға, но бесполезно екен. Бұларға үй салу керек, иә. Қараңдар, біз 3301 тоқсан үштеміз. Короче, жаңағы житель қане? Жүрген шығар. Жүре береді екен да ол житель бір жерде. Короче, жительдерге үй салуымыз керек бізге и жительдермен торговать етуіміз керек. Мынаны ар жаққа апаруға болмай ма? Баршы ана жаққа, ана жаққа, ана жаққа. Сезім, бағанағы лодкаң қолында емес па? Қолымда. Ладно, бұл жүре берсін, біз бұларға кейінірек үй саламыз. Давайте мынаны қаза берейік. Сезім, қаш, мен қаза берейін. Достар, бізде мына пробниктер шыға берді. Қазір менде Шайный. Каменный мечпен жүр ғой. И бізде анандай не, тотем түсіретін не жатыр. Блин, аналардың екі ударынан өліп қалам бар ғой. Ұрш, ұр, ұр, ұр! Барам қазір, көмектесемін. О, все, изумруд түсті еще. Так, бізде бағаналы бері не түсіп жатқан? Мына екіншісі қайда? А, мынау жүр ғой. Еще анау, анандайлар да шыққан ғой. Өліп Так, жатырмын мен. топормен ұрайыншы. Қаш, қаш! Ой, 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 ой! Өлем. Все, нелер де түсіп жатыр. Мынаны ұр. Ойбай. О, түсті, тотемі түсті. Қанша тотем болды сенде? Так, менде екеу болды. Сундукта еще тағы да біреу бар. Ебайсың, аралар! И короче, бізде жанарып жатыр. И бізде көптеген өзгерістер болды. Оның бірі, өлтіріп тастады, блин. Оның бірі, біз шеттерді, біз неге өттік? Незер дейді. Қараңдар, біз шеттерді немен істеп тастадық? Заборлармен. Себебі бізде не болды да, жительдер бар, жительдерге үй істеп қойдық, ана жақта тұр. И соларды мынау бізді өлтіріп жатыр, соларға біз үй істеп қойдық, солардың шаруашылықтарын да істедік и өзімізге қарай істеп қойдық. Мына жақта не болып кетті? Мынаның бәрі мені ұрып жатыр. Сезім, сені ше? Мен де ұрып жатыр. Все, кеш батып жатыр екен. Короче, осындай өзгерістер болды бізде. Короче, достар, бізде, Сезім, жасап қойдың ба? Иә. Бізде алмаз деген, алмазный нәрселер жасадық. И бізде не шықты? Незер деген неге өттік? Ойбай, мыналар неғып мені жеп көреді? Не істедім бұларға мен? Вообще тиіспедім ғой. Так, кирка ғана жасадың ба или көп алмаз берілген сияқты еді ғой саған? А, жоқ, барлығын жасаған. А бізге не, портал, портал не шығып жатыр? Е, болды, қойыңдаршы, аның бәрі өлсін. Мә. Мына жер Құлаш. Қора болып қалды ғой бізде. Ну, жительдер үшін осыларды істедік біз. Короче, мына жерді мен қазып көре берейін. Но бірінші мен мынау әлі нетпеді, бағана эффектіні істеп алғанбыз. О, порталдың заттары беріліп жатыр бізге. Так, қазып көрейік біз мына жерде. Ой, сундукты аша алмай қалдым. Ладно, дальше қаза берейік. Сундукты аша алмай қалдым, достар, извините. Осыдан кейін бізде не болма? О, Сезім, қара, не берілгенін! Ебать. Немен аламын бұны? Киркамен ба? Иә. Бұған не керек қой, алмазный кирка. А. Короче, достар, скоро біз незерный киінетін боламыз. И бізде осы бөлімде аяқтала ма екен? По идее, аяқталмайды ау, иә, Сезім? Қалай ойлайсың? Аяқтай шығамыз. Ойбай! Өлтіріп тастады, блин. Бәрі менен ала алмай жүрген өші бар ғой. Маған қатты тиіспейді де олар. Айтпа, үйде ара жүр ғой. Өлтіріп жатыр маған. Менде не, алмазный киім бере салыңдаршы. Ой, алмазный деппін ғой. Нері шығып кетті тағы? Өлемін мен қазір. Қаш, қаш, қаш! Өлтір. Өлем, өлем. Ана бәрі сенімен төбелесіп жатыр ау, иә. Төбелесе бергенде, короче, достар, бізде мына жерде осындай өзгерістер болды. Мен көрсете алмай жатырмын, иә, сендерге дальше. Ладно, қазір көрсететін болдым. Мына жерлерді қазып көрейін дегенмін ғой пока что. Давайте бірінші көріп көріп алайықшы осындайларды. Так, мына жерде обычныйлар екен. Короче, неғып шығып кетті? Короче, достар, ойбай, үйде ара жүр ғой бізде. Мынаны ашып қояйық. Сезім бізде ана жаққа кетті. Қазір мына жерде аралар толып қапты. Біз мына жерде араны заводы істеп жатырмыз. Мына жердегіні сындырып тастаған болатын. И мына жерде көрінетіп қойды. Короче, сендер, а, кстати, мынаны жаңа ғана істеп қойдық. Мына жерде житель қарап тұр. Короче, мынау неге десеңдер, бізде мына жерде ифриттер шығып жатыр и соларды а то үйімізді өртеп тастайды да, сол үшін осыларды құрып қойған болатынбыз. Короче, достар, бізде мына жерде мынандайлар шығып жатыр. Скоро незерный ма, сондай киінетін боламыз. И бізде басқа дым жоқ па? О, мынандайлар шығып жатыр, как обычный. Давайте сындырып, сындырып тастайық мыналарды. Мына жерде еще, ойбай, не шықты? Ой, блин, мынау сарбаздар шықты. Сезім қазір өзінің бір тірлігімен кетіп қалды басқа жаққа. Қазір кіретін шығар деп ойлаймын. Мыналар мені улап, өздері жоғалып кетті. Короче, до конца төбелесіп тастаймыз ба? Өліп қалды ма? Анау жүр. Анау жительді өлтіріп тастамасын. Шыға ма, жүр ма? А, міне, шықты ғой. Бері кел. Ты чё, братан? Все, каменный киркаларын өлтіріп тастаймыз. Каменный киркалар бізге керек емес бұлардың. Так, бізде мына жақта аралар балдарын тасып жүр. Мыналар толып қапты, но қазір алатын боламыз. Сезім қазір кіріп қалу керек. Давайте лучше мыналарды сындырып отыра берейік біз, иә. Ойбай, мыналар қоймайды екен да. А, бастары сыймайды екен ғой мынада. Арттарын Сезім жауып жатыр еді, ол кетіп қалды белгілі бір себептермен, әрине. Қазір келіп жабатын шығар. Мен жаппаймын, а то де. Қазір келеді Сезім. Достар, қараңдар, бізде 16 опыт шықты. Бағана байқағандар болса, сундукты мен байқаусызда сындырып жібердім ғой и сол сундуктан шыққан болатын. Давайте, Сезім, опыт керек па, керек емес па? Керек емес. А, онда маған керек. Менде 25 еді, 25 қазір өзімде. Давайте сындырып, сындырып алайық бәрін. Все, опыттарды да жинап аламыз. Мына мысық қарап қапты. Мына жерде житель менің үйімде жай бір рахат жүр бар ғой. Так, бұл не сатады? Ойбай, ғайып болып кетті мынау. Қайда кетті, көрдіңдер ма, достар? Не? А, мынау екінші этажға көтеріліп кетті. Ебать, бүйтіп үстінен өтіп едім, жоғалып кетті жителіміз. Мына жерде бізде ара зауыты болып жатыр. Бал жинайтын житель жоқ па? Балшы житель неге сондай істемейді? Ар жақта бір житель не болыпты, грядка жинайтын. Короче, әркімнің өз тірлігі бар. Мына заборларды жительге қойдық, а то жительдеріміз құлап кете берді. И жаңағы неде шығып кете, шығыпты көп жительдер, содан шығып жатыр. Давайте мынаның бәрін сындырып тастайық. Мына киркаларым әлі сынбай жатыр бар ғой. Не істеп жүр анау? Менің үйімде ғой тірлігі мынаның, сол үшін менің үйіме кіріп жатыр. Кіре берсін. Сезім, ағаштарды жинап шықшы. Сезім сондай тірліктерді істей берсін, ал біз, ойбай, блин, мыналар шықты, өлтірмеңдерші. Кім еді? Пиглиндер. Жительдерге тиісейін деп жатыр ма анау? Тиіспе, братан. Все, өзің тірлігін істей бер, болды, келмей ақ қой. Так, біз мына железныйларды бірінші бітіріп алайықшы. Ифриттер шықты, Сезім мені өлтіріп жатыр. Ну, өлмейміз, достар, біз. Кеше шыққанда, иә, бұлар. Палкалар түспеді ма? Өлдік қой. Иә, екі палкасы түсіпті. Менде золотой яблоко бар екен ғой, бұны жемей қояйын, иә. Бір ғана жаным қалды, тірі қалғанмын ғой сонда, иә, мен. Давайте мынаны нетіп алайық, незерный киініп аламыз қазір. Золотолар бар как раз үйде. Короче, киінуге болады. Мынаны өлтіріп тастайын. Все. Короче, достар, осы жерден видео аяқталды. Сендермен болған мен және мен қасында Сезім. Пока, пока, достар. Иә, давайте.